Бұл опасыз жалған дүниеде талай ерлер, талай батырлар опасыздыққа жолыққан. Тар жол тайғақ кешуде бәрі де жалғыз қалған. Жұмат ағайды мен көп еске алам. Аз да болса сол кісілерменен жұмыс істескеніме кей уақытта жүрегім біртүрлі бұзылады. Сондай адам театрды бірінші құрған. Театрда өзінен өзі құрылған жоқ театр. Жұмат ағайдың арқасында құрылды. 1936 жылы Мәскеу қаласында қазақ әдебиеті мен өнерінің алғашқы онкүндігі өтті. Қазақ халқының таңғажайып тамаша өнерін бүкіл әлемге танытқан осынау мәдени мерекеге Жұмат Шанин ерекше үлес қосты. Ол қойған жалбыр, қыз жібек, ертарғын спектакльдер көрермендер көңілінен шығып, өте жоғары бағаланды. Зор табыспен өткен декада нәтижесінде көптеген өнер саңлақтары құрметті атақ пен үкімет наградаларына ие болды. Ал осы байқаудың барлық көркемдік жағын басқарған Жұмат Шанин еңбегі мүлде ескерусіз қалды. Есімі ауызға алынбады. Қонақ үйде жападан жалғыз қалып қойған жерінен оны Алматыға Ғабит Мүсірепов алып қайтқан еді. Сырбаздығы соншалық, Құданың құдіреті, ілем сөз айтпады ғой. Ілем білдіртпеді. Соншалықты асыл адам, өзінің айналасының бәрі сондай үлкен дәрежеге жеткенде, біздің театрдың жай бұлай қатысқандар да алып қайтты. Жұмат ағай түксіз қайтты. Неге олай болды сол уақытта? Неге солдай көз қарас болды Жұмат ағайға? Мен осы уақытқа шейін соны ойлап, түбіне жете алмаймын. Шынын айтқанда Жұмат ағай осыншалық еңбек жасаған адам, қазақ искусствосын дүнияға келтірген адам, қазақ искусствосын туғызған адам, аты бірінші аталмайды ғой. Бір халықтың өкілдерін бір-біріне қарсы айдап салып, күндестік, күншілдік отына май құйып, бөтеннің қолымен от көсеу әрекетімен бүтін бір ұлттың зиялы қаймағын сыпырған сталиндік қанқұйлы арамза саясат жалыны Шаниндер жанұясында шарпып өтті. Әттең дүние десейш, Жұмат ағайдың бір адамға зияны жоқ, бір адамға жаман сөз жоқ адам еді. Не үшін кетті? Қалай кетті? Кім кетірді? Бізге қараң түсініксіз. Жүрегіміз ауырады. Менің Жұмат ағайға қазір де кей уақытта ойлағанда жүрегім ауырады. Өйткені ол кісі еңбегінің бір рақатының үшін көре алмай кетті. Ештеңе көре алмай кетті. Сондай еңбек жасаған адам. Сталин Ежов жендеттерінің құрған қақпанына 1937 жылдың қазан айында ұлттық өнеріміздің көшбасшысы аяулы Жұмат ағада түскен еді. Фамилия? Шанин. Имя? Жұмат. Отчество? Тұрғынбайұлы. Национальность? Қазақпын.
Военная коллегия Верховного суда Союза СССР. 26 февраля 1938 года. Город Алма-Ата. Совершенно секретно. Народному комиссару внутренних дел Казахской ССР, комиссару государственной безопасности первого ранга, товарищу Рединс. Прошу вашего распоряжения о приведении в исполнение приговоров выездной сессии военной коллегии Верховного суда Союза СССР от 26 февраля 1938 года в отношении осужденных к высшей мере уголовного наказания расстрелу. Ашихмина Алексея Ивановича, Беленко Владимира Леопольдовича, Богатикова Алексея Семеновича, Бураева Уразгалия, Варламова Николая Николаевича, Васильева Павла Алексеевича, Воробьева Иосифа Иннокентьевича, Джансугурова Ильяса, Джантлеува Шайхи Османовича, Джелезбаева Максута, Жулдыбаева Аскарбека Табылбековича, Дюйсенова Хакима, Журлова Владимира Лукича, Зефирова Сергея Павловича, Искакова Гарибулы Мусабаевича, Искалиева Султана, Исмагулова Газиза Манаповича, Кабулова Ильяса Юсуповича, Каратлеува Селимгирея, Касабулатова Исенгалия Киреевича, Кенжина Асфендиара Кинжиновича, Куленова Салямхата, Кулетова Казмухамеда Карибаевича, Ликерова Азимбая Ликеровича, Майлина Беймбета Жармагамбетовича, Мухамеджанова Капана, Орумбаева Мукаша, Распопова Виктора Яковлевича, Сабитова Бегима, Сафарбекова Садыбека, Сейдарина Азгата Фазиловича, Туртаева Шахмана, Устинова Сергея Платоновича, Часовникова Виктора Ивановича, Чоманова Рахмеджана Калимановича, Шанина Жумата Тургумбаевича, Юсупбекова Хамзы. Председатель выездной сессии военной коллегии Верховного суда Союза СССР, диввоен-юрист Горячих. Немедленно исполнить. 26 февраля. Рединс. Қазақ қыздарының арасынан шыққан алғашқы актрисалардың бірі, нәзікте сезімтал өнер иесі, Жұмат ағамыздың адал жары, аяулана Жанбике Шанина, халық жауының әйелдеген жалған жаламен Ақмола лагерінде 8 жыл бойы жазықсыз жапа шегіп, қасірет тартты. Ал олардың ұлы, тұлпардың тұяғы, алтынның сынығы, жастарын талантты скрипкашы Рауфбек Мәскеудегі Бутырка түрмесінің тас қойнауында қыршынынан қиылды. Бүкіл бір халықтың театр өнерінің негізін қалап көшін бастаған, Жұмат Шаниндей қуатты да құдіретті талант тудырған Шана өлетінде өнерлі жандар көп болды. Атығай Шанин бірнеше пьеса жазып, Қарқаралы халық театрын құрып, сонда қызмет етті. Ал Әкіш Шанин Шымкент театрында өнер көрсетіп, республикаға еңбек сіңген әртіс құрметті атағына ие болған жан. Жұмат ағасындай сан салалы өнерпаз болып, актерлық пен режиссерлікті қатар алып,
Экран мен сахнада бірдей жарқылдап, бойындағы бар дарынын ақтар ашып кемелдене бастағанда, арманда кеткен бір талант. Қасымхан Шанин. Жұматтың інісі Әкіштің ұлы. Бала кезінде Жұмат ағаның тәрбиесінде болған. Қасымхан тамаша әнші болатын. Assalamualaikum. Jür Asqar, seni boluş şaqırıp жатыр. Meni qaytadi ekan? Onu barğan soň özünden sırarsın. Kane keyin? Şoşma sulu bikeş. İtekeň oňa syý-hürmet görsetmek. Küni boyu izlemegen jerim jok. Budan bulay mugallimniň qayda jiretini belgili boldy. Alayak itpeydiň özü jiberdim ya. Arandappaksın koy. İttiň ýesi bolsa, börüniň täňirsi bar. Meni qara! Qara! Astagfirullah. Meni darıňasa ber. Endi magan bäri. Şahsda bolsa alğanın, köňünde galmaz harmanyň, bar şoňda bildirmez, meýmana bolsa şanjaň, eşitgenseň daladan, alnar könüp şady, ömürlük joldas bilgenge, el jigitniň kuraly, osynday jardy tabudy Дархан дарын. 8 қырлы бір сырлы өнер иесі Жұмат Шаниннің 100 жылдық мерейтойы зор ілтипатпен аталып өтті. Шымкент қаласының қақ төрінде орналасқан, өзінің есімі берілген мына театрда еске алу кеші болды. Жұмат ағаның өнері, өмірі, өнегесі жайлы театр өнеріміздің ата, аға, жас буын қайраткерлері тебірене сөз айтты. Республика өкіметінің арнайы қаулысымен Баянауланың әсем жерінде Жұмат Шанин туған топырақта бой көтеріп, сән түзегі мына Ақшаңқан ауыл бұдан бұлай ардақты ағамыздың есімімен аталатын болды.
Келешектегі ұрпағыңыз сізді әңгіме етпей қоймайды. Сіз сеніңіз маған. Өзіңіз туралы халқыңыз аңыз етіп аузынан тастамайтындай тамаша рухани мұра жасадыңыз. Қоғамдық өмірдегі алған бағытында бүтін бір халық үшін пионер болу әркімнің сыбағасына тие бермейді. Демек, сізден соңғылардың ондай мүмкіндігі жоқ. Олар тек сіз бастаған істі дамытып, алға апарушылардың ғана қатарында қалады. Константин Сергеевич Станиславский. Фильм жасауға Қазақстанның халық әртісі Қапан Бадыров, халық әртісі Сәбира Майқанова, Қазақстан ұлттық ғылым академиясының корреспондент мүшесі профессор Ырымғали Нұрғалиев қатысты. Скрипка мен сыбызғыда ойнаған Жұмат Шаниннің шөберелері Арман мен Айжан.